3-4 күн бұрын Егеменді Қазақстан газетіне президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың мақаласы шықты. Сілтемесін осы бейненің астына тіркеп қоямын, өзіңіз оқып шығасыз. Мен тек қана бір кішкентай ғана үзіндісін айтып өтейін. Тоқаев былай деді: бізде саяси көзқарастары әртүрлі партиялар бар. Олардың ұстанымдары консервативті, либералды, ұлтшыл, социалист және тағы басқа болуы мүмкін. Бұл табиғи үдеріс саяси мемлекетті эволюциялық жолмен дамытуға және нығайтуға мүмкіндік береді деп айтты. Біраз нәрсені айтты. Енді әрине бұл мақала осы биыл толатын 30 жылдық тәуелсіздігімізге арнап шығарылған Тоқаевтың. Біраз нәрсені айтып шыққан. Өткен 30 жылды 3-10 жылдыққа межелеп талқылап өтті. Келешекте келе жатқан келесі 10 жылдыққа тапсырма қойды. Мемлекеттік қызметкерлеріне, әртүрлі қоғам, зиялы деген қауымға кино туралы айтты, және басқа экономикалық, саяси, әлеуметтік салада. Оның бәрін айтып қажет жоқ, өзіңіз оқып шығасыз. Бірақ ең маңызды осы мақаланың ішінде, менің ойымша, Тоқаев біздің саяси сөздігімізге ұлтшыл деген сөзді легитимді түрде енгізіп кіргізді. Енді саяси сөздігімізде ұлтшыл деген сөз ресми түрде тіркелген. Тоқаев тұсауын кесіп жол ашып берді. Келешекте біз саяси күшке айналамыз деп өзіміз үміттеніп айтып жүрміз. Келешекте партия боламыз деп қазақтың ұлтшылдары. Сонда Тоқаевтың сөздері ұлтшыл партия болу, ұлтшылдық көзқарасымен деген біз туралы айтылған. Әрине мен оған қуаныштымын. Бірақ біздің көбінесе шенді, зиялы, қалталы деген мекеме елімізді басқарып жүрген бастықтарымыз көбінесе қазақ тілін онша меңгермей, өкінішке орай орыс тілі болғандықтан 80% мемлекеттік қызметкерлер осы мақаланы қазақ тілінде оқымады деп кепіл береді. Оқыса орысшасын оқыған шығар. Бізде енді солай төмендеген сайын қазақ тілді, жоғарыға орыс тілді, солай Кеңес одағының әлі мұрасы солай қалыптасқан, әлі күнге шейін келе жатыр. Енді бұл кісілер зейнетке шығып, осы алдымызда 5-6 жылда ешқайсысы қалмас, бәрі кетер. Кеңес одағынан бастық болып келе жатқандар, орыс тілділер кетер. Бірақ қазір әлі отыр. Соларға енді орысша арнап айтып өтейін. Президент Тоқаев ввел в политический обиход, легализовал и легитимизировал понятие национализм как понятие рукопожатное, приемлемое, имеющее место быть не только в перспективе, а уже сейчас. Поэтому, дорогие вы наши начальники, вы также должны воспринимать поручение президента, как верховного главнокомандующего, как главы государства, как прямое руководство к действию. То есть вы тоже должны придерживаться этих же взглядов. Национализм, в этом нет ничего плохого. Национализм имеет право присутствовать как политическое течение, как мировоззрение, и об этом говорит Тоқаев. И причем говорит не в первый раз. На моей памяти, как он заступил на должность президента, он слово «ұлтшыл» в своих речах, «ұлтшылдық» упоминает уже в 4-й раз. Может, ошибаюсь, может в 3-й, может в 5-й, но я припоминаю 4 раза в 4 разных речах
он об этом говорил. На казахском языке Олчол. В русской версии переводят как иначе, говорят патриотизм, но Олчол с казахского языка переводится никак иначе и только как национализм. Мы приветствуем это и рассчитываем, что не только один президент будет придерживаться этих взглядов, но и его подчиненные на местах, в регионах, в областных, городских, районных акиматах, областных, городских прокуратурах, полициях, спецслужбах и везде. В редакциях газет, СМИ, на телевидении. Наконец-то дадут площадки и националистам, и будут вызывать как спикерами, а не так, как вот ходят по сей день, как тоқалдан туғандай, как прокаженные. А между тем националисты ведь есть. Я не говорю про себя, я говорю про людей куда более образованных, куда более достойных, чем я. Вот их надо выдвигать, их надо поднимать. Им надо давать площадки, им надо давать трибуну. В этом залог процветания, как сказал Токаев. Несколько политических воззрений имеют право быть. Конечно, вы заметили, когда он сказал, что Олчол социалист, және тағы да басқа болуы мүмкін. Социалисты, мы по старой памяти относимся к ним резко отрицательно, левацкая идея, но и они могут быть, если они будут не покушаться на нашу территориальную целостность, если это будет социализм не с московским лицом, не кремлевский модель социализма, а общепринятая европейская цивилизованная форма социализма, пожалуйста, пусть будут. Социалисты хорошо защищают права трудящихся, например. Никто лучше их этим не занимается. Но это в Европах, в разных Швециях. У нас же пока социализм служит инструментом для расшатывания, дестабилизации ситуации у нас, используется различными силами, сторонними, извне и внутренними, как фактор деструктивный, как позволяющий раскачать ситуацию. Но я думаю, недолго им осталось. Поэтому давайте говорить о ближайшей перспективе, не только вот о сегодняшнем, вот обо всяких этих там сепаратистах и все такое. Это ведь на самом деле мелочи. Наш корабль неуклонно движется вперед. Мы прорубаем толстые льды. Мы обязательно сейчас выйдем на оперативный простор. Все это плохое останется позади, да уже и по сути осталось. И, наверное, правы те, что если мы не будем муссировать вот тему ваты, то, может, они исчезнут. Хотя это, конечно, несколько упрощенный взгляд. В общем, учите казахский язык, и тогда у вас будет возможность читать речи наших государственных мужей в оригинале. Они дают больше, нежели их перевод на иностранные языки, на русский язык. Вы там получаете не все. А получая не все, вы не формируете правильное мнение. Учите казахский, чтобы хотя бы читать Токаева. Можете перефразировать. Я казахский выучил только за то, что на нем пишет Токаев. Прошу не считать это как лизоблюдской выходкой. Вот я там облизал Касым-Жомарта Кемелевича. Нет, у нас есть свои интересы, достаточно меркантильные. Мы хотим быть в будущем партии. Касым-Жомарт Кемелевич нам открывает дорогу. Так почему мы тогда должны относиться к нему плохо? Кусать руку, которая нам предлагает хорошую белую сахарную кость. Только его поддерживаю. Пока он говорит то, что правильно, а он говорит правильные вещи, мы обязаны его поддерживать. Ну и, впрочем, должность у него такая, что даже если он будет говорить неправильно, нам не остается ничего.
все равно мы будем его поддерживать, все равно он наш президент, все равно он наш верховный главнокомандующий. Марлан Барамбай.